Таукен металлургиясының алыптары Астанада бас қосты. Дүниежүзілік Таукен конгрессы ТМД көлемінде тұңғыш рет өтіп отыр. Және мұндай шараның қазақ жерінде ұйымдастырылуы бекер емес дейді сарапшылар. Қойнауы қазбаға бай Қазақстанның пікір алмасу алаңына айналуы заңдылық. Әлемнің 50 елінен келген 2000-ға жуық делегат саланың болашағын қаузамақ. Айта кетейік, Таукен индустриясының Қазақстан экономикасындағы үлесі зор. Әзірге мұнай-газ саласынан кейінгі екінші орында. Жалпы ішкі өнімнің 7% Таукен металлургиясына тиесілі. Елімізде 800-ге жуық ірі және шағын компания осы бағытта жұмыс жасайды. Біз көздеген негізгі мақсат халықаралық ірі компаниялар мен қазақстандық кәсіпорындардың мүмкіндіктерін біріктіру. Екінші мақсат – инвестиция тарту. Өз мүмкіндіктерімізді көрсетіп, халықаралық компанияларды елімізге келуге ынталандырмақпыз. Бізге жаңа технологиялар мен тәжірибе қажет. Сарапшылардың айтуынша, инвесторларды қызықтыратын тетіктер жоқ емес. Бұл ең алдымен жер қойнауын пайдалану жөніндегі жаңа кодекс. Айта кетейік, құжат өткен жылы қабылданды. В Казахстане многие местности вообще никогда там геолог не приходил. Қазақстанда геологтың табан тимеген аймақтар бар. Оны зерттеу керек. Ал бұл үлкен қаржыландыруды талап етеді. Бірнеше миллион доллар жұмсап, түк таппай шығынға бату қаупі бар. Сондықтан мұндай тәуекелге баратындар көп емес. Қазіргі қолданыстағы кодекс және министрлік жасап жатқан бағдарлама бұрын соңды барлау жүргізілмеген аймақтарды анықтауға көмектеседі. Осы конгресс барысында сол мәселелерді жан-жақты талқыламақпыз.